Менің аты жөнім Сапарғали Алихан Дарханұлы. Гуманитарлық ғылымдар магистрімін. Бүгінгі күнде Ахмет Байтұрсынұлы атындағы номер 48-ші мектеп-лицейінде тарих пәнінен сабақ беремін. Бүгінгі менің тақырыбым Ахмет Байтұрсынұлы ұлт ұстазы. Ахмет Байтұрсынұлы 1872 жылы қазіргі Қостанай облысы Торғай уезінде Сартыбек ауылында дүние келген. Өзінің сауатын сол ауылдың молдасынан ашқан. Кейін Торғайда 2 сыныптық орыс қазақ училищесінде оқып, 1891 жылы осы Орынбор қаласындағы сол кезде мұғалімдер мектебіне түсіп, кейін 1895 жылы оны бітіріп шыққан. Саяси қозғалысқа қатысуы, жаңағы сол кездегі қоғамдағы болып жатқан оқиғаларда алға шығып, сол қазақ халқының ерекше бір тарихи кезеңдеріне атсалысуын айтатын болсақ, бұл Қарқаралы петициясы 1905 жылы. Сол негізгі құжаттың авторларының бірі Ахмет Байтұрсынұлы. Одан бөлек Ахмет Байтұрсынұлы 1913-1918 жылдар аралығында Қазақ газетінің редакторлық қызметін атқарады. Кейіннен оған дейін әртүрлі аймақтарда Ақтөбе және Қостанай облыстарында ұстаздық қызмет атқарса, кейіннен жаңағы үлкен академияны да басқарады. Бүгінгі күндегі өлшеммен алғанда сол кездегі оқу ағарту министрі, комиссары, яғни бүгінгі күндегі оқу ағарту министрі қызметін атқарады. Әрбір тұлғаның қозғаушы күші болады, мотивациясы. Ахмет Байтұрсынұлы мен ойымша бір өмірінде ерекше орын алған жағдай бұл, 13 жасында оның әкесін тұтқындайды. Неге әртүрлі деректерде әртүрлі бір ойлар айтылады, жаңағы сол кезде оның әкесі жаңағы Ахметке өзінің өсиетін айтып кетеді екен. Сен барынша жаңағы оқы, осы қазақ халқының көзін аш деген сияқты. Неге осы трагедия, осы оның өмірінде орын алған оқиға кейіннен оның өмірлік ұстанымына айналды деген сияқты өзімнің жеке пікірім бар осыған байланысты. Енді Ахмет Байтұрсынұлының жалпы осы әдеби қызметіне тоқталатын болсақ, Ахмет Байтұрсынұлы осы республикалық академияны басқарады, академиялық орталықты басқарады. Онда осы қазақ халқы тарихындағы алғашқы мемлекеттік университетте осы филология ғылымдарының профессор атағын алады. Байтұрсынұлы ана тілі бойынша оқу құралдарын ликбез жүйесін енгізеді. 1920 жылы осы бірнеше басылымында шыққан осы суретті кітапшасы құрастырылады. Араб жазуы, дауысты, дыбыссыз қолданылған кезде осы түркі тілдері үшін белгілі бір қолайсыздықтар сол кезде тудырған Ахмет Байтұрсынұлы араб әліпби реформаларын жобасын ұсынған. Оның идеясы осы жерде әр сөзде алдыңғы немесе артқы қатардағы белгісін, нотадағы скрипка немесе бас кілтіне ұқсас белгіні қосу арқылы белгілеу болған екен. Яғни осы әдіс тәсіл арқылы ол осы алфавиттің дұрыс жаңағы жүйесін енгізіп тұр. Бұл дауысты дыбыстар үшін жаңадан енгізген белгілердің санын едәуір үнемдеді, және де осы араб графикасымен үйлеседі осы алфавит. КСРО түрік жазбаларында графикалық революция негізгі формалар атты мақаласында атақты лингвист профессор Пол Иванов бұл жобаны керемет деп атады. Күмән жоқ деп жазды Пол Иванов. Егер қазақ жазуы туралы мәселе уақыт пен кеңістіктен тыс шешілсе, көрші халықтардың графикасы мен есептесудің қажеттілігінсіз қазақ мектебі 1924 жылы орфография мен толық қанағаттандырар еді деп атап өтеді екен. Яғни өте сондай жаңағы ғылыми тұрғыдан
жоғары баға береді осы Ахмет Байтұрсынұлының еңбегіне. Бірақ Байтұрсынұлының жобасы орындалмады, осы КСРО-да түркі тілдерін латындандырылуы 1928 жылы кириллизациясы осы Ахмет бастаған еңбекті тоқтатып тастады. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ әдебиеті мен жазуын дамуына үлес қосты. Атап айтқанда, 1909 жылы, 1911 жылдары шыққан 40 мысал маса жинақтары, оның ертегілері осы ең танымал болып есептелінеді сол заманда. Байтұрсынұлы қазақ ауызша халық шығармашылығын үлгілеріне жинау және басып шығару бойынша үлкен үлес жұмыс атқарған. 1923 жылы жарық көрген «Ер сайын» поэмасын айтуға болады. Бұл жерде осы кіріспе, мақала мен түсініктеме жазып, 23 жоқтау, әдебиет тану 1926 жылы шықты. Жалпы бұл еңбектер сол кездегі ұстаздарға өте қажет болды. Тіл жұмсар, тіл құрал. Мысалы, ол кезде жаңадан мектептер жаңа оның алдында бір ай алтын сарайын ашса, ал енді кезде мықты педагогтерді, ұстаздарды қалыптастыру керек болатын. Ал оларды қалыптастыру үшін не қажет? Құралдар қажет, кітаптар қажет. Неке бүгінгі күнде ондай істермен, мысалы үшін, академиялар, үлкен институттар арнайы осындай жұмыстар атқарса, Ахмет Байтұрсынұлы жалғыз өзі осындай көптеген зерттеу жұмыстарын жүргізеді екен. Енді бұл бүгінгі күнде, мысалы үшін, қазіргі күнде ол маңызды ма деген сияқты сұрақтар туындайды қоса, Ахмет Байтұрсынұлы мысалы үшін жаңағы сабақты жоспарлауда қандай әдіс-тәсілдерді қолдану керек. Мысалы, бүгінгі күнде мектептерде Блум таксономиясын қолданады. Яғни, білу, түсіну, жинақтау деген сияқты. Сол сияқты осыған ұқсас, осы сол кездегі тілмен Ахмет Байтұрсынұлы осы Блум таксономиясына ұқсас үлгіні ойлап шығарған. Мінекей бұл үлкен сондай бір сол кездегі жаңағы педагогика ғылымындағы бір жаңалықтардың бірі деп айтсақ болады Ахмет Байтұрсынұлы. Ал енді Ахмет Байтұрсынұлы осы тағы да бір өмір баянынан байқауға болады, ол Абайды бірінші орынға қойған. Өйткені өзінің мақаласында қазақтың бас ақыны Абай деп көрсетеді. Сол мақаласын солай атайды, қазақтың бас ақыны Абай деп. Енді көптеген бүгінгі күнде жаңағы сын айтуы мүмкін, неге ол орыс әйелін үйленді деп. Енді оған ол былай деп жауап береді. Сұрасаңыз, есімі Александра Ивановна. Ризамын, Құдайдың оны маған қиғанына. Бір кәпірді мұсылман қылғаным, жатпайма он молданың иманына деп. Осындай мінекей. Негізі бұл Александра Ивановнаны мұсылманша оның атын есімін өзгертеді. Бадри Сафа бұл Бадри, Бадри Сафа деген кіршіксіз таза деген мағынаны білдіреді. 1920 мен 1921 жылдары Қазақ АКСР-нің халық ағарту комиссары болады, бірінші комиссары. Бұл жаңа алдында атап өттім. Бүгінгі күнмен алғанда бұл оқу ағарту министрі қызметін атқарды сол кезде. Енді Ахмет Байтұрсынұлы ұстаз мектептің жаны деп айтып өткен. Қандай мұғалім? Бұл мектеп, яғни оқушылардың білім сапасы мұғалімнің қаншалықты дайын екендігі және оның оқыту әдістерін қаншалықты меңгергеніне тікелей байланысты екен. Мінекей осыдан түсінуге болады. Бүгінгі күнде мысалы үшін бұл өте өзекті мәселе. Сол кезде де оны өзекті қылып анықтай білген ол Ахмет Байтұрсынұлы. Сондықтан ол осы бойынша жұмыстарды атап өтеді. Біріншіден, кез келген мектепті мықты педагогикалық және әдістемелік дайындығы бар білікті мұғалімдер қажет екен. Екіншіден, оған барлық оқу құралдары, оқулықтар мен оқу құралдары қажет деп атап өтеді. Оқулықтар мен оқу құралдарынсыз оқыту туралы сөз қозғауға болмайды деп атайды. Оқыту сапасы оқулықтардың сапасына байланысты. Оқу ісіндегі сәтті жұмысты қамтамасыз ету үшін мұғалімдер осы оқу құралдарын барлық жиынтығына ие болу керек екен. Яғни ұстаздың, мұғалімнің бас қаруы осы оқу құралдары болу керектігін атап өтеді екен. Оқу құралдарысыз мұғалім болу, жалпы сол кезде мектепте сабақ беру мүмкін еместігін атап өтеді. Ал үшіншіден, осы мектепте игеруге жататын барлық материалдар ретке келтіріп, жүйелендірілетін тиісті бағдарлама қажет деп атап өтеді. Оның барлық педагогикалық қызметі мектептегі оқу процесін жетілдіруге,
және жалпы білім беретін осы мекемедегі педагогикалық процесті сауатты ұйымдастыра алатын білікті мұғалімдер даярлауға бағытталған. Байтұрсынұлының пікірінше, мектеп жұмысының жетістігі осы мұғалімнің педагогикалық шеберлігіне байланысты. Сондықтан мұғалімді оқу орындарында кәсіби даярлау кезінде осы мұғалімнің педагогикалық техниканы меңгеруіне, оқушылардың оқу процесін ғылыми негізде жүзеге алуына ерекше назар аудару қажет екендігін атап өтеді. Яғни, қысқасы сөзбен осы сөйлемді ашатын болсақ, жалпы мұғалім шебер болу керек деп атап өтеді. Байтұрсынұлы кәсіби дайындық мәселесін қазақша оқыту туралы жұмысты қайта көтеруде ол мұғалімге қойылатын негізгі талаптарды анықтайды. Ең алдымен мұғалім жеке техниканы жақсы меңгеру керек. Балаларды психологиялық ерекшеліктерін, оқу процесінің теориялық негіздерін білу керек екен. Сол үшін бір сыныпта әртүрлі деңгейдегі балалар болады, психологиялық ерекшелігі. Сол үшін біреуінікі әр адам индивид болғаннан кейін ол өзгеше ерекшелігі бар, мінекей осыны анықтай білу қажет деп атап өтеді. Оның идеясы мұғалімді даярлау кезінде психологиялық, педагогикалық және әдістемелік дайындыққа назар аудару керек деген ойға келеді. Оның сөздері растайды. Мысал үшін, оның сөздері «Есте сақтау керек, кез келген бизнес жақсы және тез жасалады, егер оны білімді адам жасаса. Бұл тек физикалық еңбекке ғана емес, сонымен бірге ақыл ойға да қатысты. Балаларды оқытумен айналысатын адамдар әдістеме мәселелерін жақсы білу керек. Оқыту мәселелерін жақсы білгісі келетіндер алдымен балаларға үйрететін барлық нәрсені білу керек дейді. Яғни мұғалім жұмысқа кірісер кезде ол міндетті түрде нені үйрететінін, жаңа қалай үйрететінін, оны қайдан алатынын толықтай білу қажет деп атап өтеді Ахмет Байтұрсынұлы. Екіншіден, олар табиғатты жақсы біліп, баланың көңіл күйін сезіну керек. Мысал үшін, оны бүгінгі күнмен де айтуға болады, мысалы әр баланың әртүрлі жағдайы болады. Мысал үшін, біреумен келіспей қалады, немесе бүгінгі қоғамда өзінің орнын таба алмай жүреді. Әрбір отырған оқушының көңіл күйін сезу керек деп атап өтеді. Сол кезде Ахмет Байтұрсынұлы осы ерекшеліктерді, осы қасиеттерді мұғалімдердің бойында болу қажеттігін атап өтеді. Ол үшін балалардың туылғаннан бастап физикалық және психикалық даму туралы бәрін білу керек дейді. Білімді халықтарда балаларды оқытумен педагогика ғылымында арнайы оқылатын адамдар айналысады. Бұл дұрыс. Өйткені егер судья өзінің сот ісін ал дәрігер медицинаны үйренсе, онда мұғалім педагогикаға көбірек оқытылуы керек екен. Яғни тағы да бүгінгі күнде мысалы үшін мұғалімдерді көптеген семинарларға, жаңағы осындай бағдарламаларды оқытуға жіберіп отырса, сол кезде осы идеяны бастамасы ретінде алғашқы көтерген адамдардың бірі, осы идеяны көтерген адамдардың бірі ол Ахмет Байтұрсынұлы екен. Енді Байтұрсынұлы оқу үдерісінің табыстылығын екінші факторы ол оқулықтар мен оқу бағдарламаларын болуын екен атап өткен. Қазақ КСР халық комиссариаты бұл мәселені шешуге ерекше назар аударды дейді. Осы мақсатта 1920 жылы Киревкомның халыққа білім беру бөлімінің жанынан ғылыми комиссия құрылып, ол оқулықтар мен ғылыми еңбектерді құрастыру және басып шығару бойынша міндеттер шеңберін анықтады. Бірінші, ұлттық қазақ газетінің редакторы, қазақ тіл білімі негізін қалаушы, 20-шы жылдарда халық ағарту комиссары, ұлттық мектептерге арналған қазақ тілі бойынша алғашқы оқулықтар авторы, лингвистика және әдебиеттану бойынша қазақ терминологиясын жасаушы Байтұрсынұлы жалған айыппен тұтқындалып, 1937 жылы 8 желтоқсанда атылған екен. 20-шы жылдарда Қазақстанда инновациялық педагогикалық идеялардың дамуы осы Ахмет Байтұрсынұлы есімімен байланысты екен. Атап айтқанда, осы педагогикалық баспасөздің рөлі бастауыш мектептің жоғары білім беру жүйесінің мәселелері, оқытудың мазмұны, нысандар мен әдістерін жетілдіруі, өскелең ұрпақты рухани эстетикалық тәрбиелеу, осының бәрін Ахмет Байтұрсынұлы қарастырған екен. Белгілі орыс педагогы ағартушысы Ушинский, білім берудегі ұлт идеясын жақтаушысы Байтұрсынұлы өз отанының нағыз азаматын тәрбиелеуге лайықты еркін мектеп, ана тілінде оқытатын мектеп құруға шақырды деп атап өтеді екен. Енді Ахмет Байтұрсынұлының қазақша оқыту мақаласында ол халықтың өмірін жақсартуды, балаларды оқыту ісінен бастау керек деп атап өтеді.
Өйткені билік басқару халық тек біліммен түзетіледі деп санайды екен. Мысалы үшін бүгінгі күнде көптеген сұрақ туындайды ғой, неге экономика дамымайды, неге қоғам жаңағындай жалпы адамның әлеуметтік жағдайы неге жақсармайды деген сияқты. Осыған осы мәселені Ахмет Байтұрсынұлы сол жаңағы білімнен бастау керек деп атайды екен. Ұрпақтар үшін ескерту ретінде оның сөздері естіледі. Білім алуға ұмтылмаған адамдар қандай байлыққа ие болса да, біраз уақыттан кейін оның байлығы өркениетті халықтардың қолына өтеді екен. Көріп тұрмын, жаңағы білімді болмаса халық, жаңағы оның барлық ресурсы, барлық жаңағындай байлығы өркениетті, білімді мемлекеттің қоласына өтеді екен деп айтып өтеді екен осы жерде. Бастауыш мектепте оқуға қажетті пәндердің тізімін оқу, жазу, ана тілі, отандық тарих, математика, география, сурет салу және басқаларды саралау арқылы ол ана тілінде оқытуды міндетті деп санады. Оның 1912 жылы жарық көрген қырғыздарға арналған әліппесі осы бастауыш мектеп үшін негізгі оқу құралы болған екен. Ахмет Байтұрсынұлы Қазақстанда психологиялық ой өкілдерінің бірі. Оның ғылыми мақалаларында белсенділік, ақыл, таным, қабілет және де басқа да психологиялық категориялар сияқты мәселелер қарастырылады. Қазақ халқының талантты ұлының еліміздің алғашқы жоғарғы оқу орны Қазақ педагогикалық институтының ашылуында сөйлеген сөздері оқи отырып, 1928 жылы Абай осы ұлы тұлғаның тағы бір қырын ашамыз. Оның пікірінше Қазақ институтының ашылуы халықтың жоғарғы мәдениетке қол жеткізуге деген қажеттілігінің көрсеткіші. Оның педагогикалық мамандықтың мәні мен ерекшелігіне терең енуін атап өткен жөн. Оның пікірінше мектеп үшін ең маңыздысы кәсіби педагогика, әдістемелік тәсілдер, балаларды оқытуды білетін мұғалімдер. Ахмет Байтұрсынұлы өз халқының шынайы ұлы бола отырып, еуропалық халықтардың мәдени құндылықтарын қосылуға, олардан үлгі алуға, білім, ғылым, кітап шығаруға шақырды. Ғылым мен практикалық білімнің негізін сіңірген халық ақылды, бай және күшті болады. Ұлы ғалым ағартушының бұл сөздері қазіргі уақытта ерекше өзектілікке ие. Байтұрсынұлының өмір бойы өз нұранына адал болып қала берді. Адам табиғаттың мәні. Мен адамзатқа қызмет етемін. Мен мейірімділікті қиыншылықтарға ауыстырамын. Себебі мен бостандықты бағалаймын. Маған шыдамдылық қажет емес. Менің рухым еркіндік пен тыныштық деп айтып кеткен екен. Тағы да қорытындылайтын болсақ, Ахмет Байтұрсынұлы жаңа мен алдында да атап өттім, тағы да айтып келіп отыр. Бүгінгі күнде мысалы үшін үлкен академиялар, институттар жабылып жұмыс істеп көптеген ғылыми еңбектер жасаса, соның бәрін Ахмет Байтұрсынұлы өзі жалғыз жаңағыдай жүйелей біліп, жаза біліп, өзекті тақырыптарды қозғай біліп, жалпы білім қажеттілігі, халыққа білім қажет екендігін түсіне білген тұлға.